Ақтөбе облысының Қобда ауылында су тасқынынан зардап шеккендерге арналған тұрғын үйлердің құрылысы басталды. 24 баспана 1-ші маусымға дейін пайдалануға берілуі тиіс. Құрылысқа 4 мердігер компания жұмылдырылған, жаңа үйлердің өз артықшылығы бар. Іргетасының биіктігі 3 метрге дейін жетеді, әр баспананың көлемі 100 шаршы метр. Қазір ауданда алдағы жылдары қайталануы мүмкін су тасқынына қарсы іс-шаралар қолға алынды. Суды ауыл ішіне кіргізбеу үшін бөгет салынады. Жобалық сметалық құжат әзірленіп жатыр. Айта кетелік, өткен айда қарғын су ауыл ішіне кіріп, 100-ге тарта үй су ортасында қалды. Арнайы комиссия шығын көлемін әлі есептеп жатыр. Барлық инфраструктурамен қамтылған, су, газ, свет. Енді болашақта бұл жақты абаттандыру жұмыстары басталады. Бұл жаңа үйлерге жол төселеді.